Бүгінде Қазақстанның ауыл шаруашылығының ахуалы нешек? Азық-түлік мәселесі қалай шешілуде? Жаһандық нарықтың талабы не? Аймақтағы жағдай қалай? Талдау. Трендтер. Болашақ. Отандық агроөнеркәсіп кешенінің бүгіні мен ертеңі. Еліміздегі ең соңғы агрожаңалықтар Агролайф бағдарламасында. Шотландияда 1917 жылы жергілікті сиырды қолдан сұрыптау нәтижесінде етті бағыттағы ірі қара пайда болды. Ал Қазақстанға ол 1932 жылы Ұлыбританиядан әкелінді. Бұл еті мол Абердин Ангус тұқымы еді. Осы түлікті бағып қалудың шығыны қанша, күтімі және жалпы ет өндірісінде үлесі қандай? Бүгінгі тақырыбы. Армысыздар, бұл Агролайф бағдарламасы. Мен Дархан Жеңісбекұлы, хабарды бастайын. Қазақстан ет одағының дерегінше соңғы 3 жылда елімізде 10 мыңға жоқ қожалық жабылды. Сауда-саттық азайған коронавирус пандемиясы кезінде сала құлдырай бастады. Аусылдың өршуі жағдайды шиеленістіріп, Қытай мен Ресейдің біздің малды сатып алуды тоқтатуы жығылғанға жұдырық болды. Ақыры Қазақстан ірі қараны тірідей шетке сатуға шек қойды. 85% всего экспорта стал живой скот. Барлық экспорттың 85% малды тірдей сатып еді. Негізінен өткізу нарығы Өзбекстан болатын. Біз жыл сайын шамамен 240 мың бас сиыр сататынбыз. Экспортқа шектеу қойылған соң, сол 240 мың ірі қара Қазақстан нарығында сұранысқа ие болмай, ішкі нарыққа кересерін тигізе бастады. Кто имеет доступ к розничным сетям, базарам, супермаркетам, он начал диктовать цены. Сыртқы нарыққа 60 мың тонна ет шығарып келген Қазақстанда бірден ет көбейді. Бұл көтерме бағаны төмендетті. Ет өзіндік құнынан да төмен бағаға сатылып, шаруа қып-қызыл шығынға батты. Ақыры 2 жылдан кейін Өзбекстанға экспорт ашылды. 2023 жылдың қыс айында фермерлерге 60 мың бұқаны тірдей сатуға квота берілді. Небольшой объем, если учитывая то, что в 19-м году Алайда қолданыстағы шектеулерге қарамастан контрабандалық жолмен қазақтың төрт түлігі шетел асып жатқан көрінеді. Мұны сала мамандары растап отыр. Қазақстан қазір сыртқа тірдей сиыр сатқанымен кезінде тек асыл бұл түлікті шетелден алып түйеде қалап алдық. 2010 жылға дейін елімізде етті бағыттағы ірі қаралар өте аз еді. 2011 жылы ірі қара мал етінің экспорттық әлеуетін арттыру бағдарламасы аясында шетелден мал импорттау басталды. Солтүстік Қазақстан облысы Мамлют ауданы Мыңкесер ауылындағы бұл қожалық 200 бас Абердин Ангус тұқымды құнажынды 2012 жылы Ақыштан әкелген. Қазір мал басы 600-ге жетті, оның 330-ы ұрғашы, қалғаны бойдақ мал. Бірақ асыл тұқымды репродукторда жайылым тапшы, сол себепті бұдан артық мал өсіре алмай отыр. Егер мал басын одан әрі көбейтсек, селекциялық жұмыстар дұрыс жүргізе алмас едік. Өйткені мал басын белгілі бір шектен артық өсіре алмаймыз. Біз селекциялық жұмыстар жақсы жүргіземіз. Келесі маусымға ең жақсы сиырларды ғана таңдап, әлемдік рейтингте үздік ондыққа, 20-лыққа кіретін бұқаларды іріктеп, солардан жақсы төл аламыз. Серіктестіктің Абердин Ангус тұқымын таңдауы тегін емес. Бұл әлемдік рейтингте етті тұқым арасында бірінші орында. Ет түсімі мен сапасы жөнінен жақсы көрсеткішке ие. Премиум класты жоғары сапалы мәрмәр сиыр еті саналады. Бірақ теріскейлік қожалық сиырдың етін емес, түлікті тірдей сатуды қолға алған. Мысалы, 400 әйелге тартатын 12-14 айлық өгізші 1 миллион теңге тұрады. Яғни бұл ірі қараның құндылығы етінде емес, тұқымында. Түліктің қасиеті еркек төлімен қатар ұрғашы бұзауына да беріледі.
Қытай генетикалық әлеуетін сақтау үшін аша тұяқтылар қолдан ұрықтандырылады. Төлдеу де жеңіл. Тек бұзаулағаннан кейінгі алғашқы сағатта маңына жоламаған жөн. Төлін қызғанып сүзуі мүмкін. Жалғыз кемшілігі осы. Әйтпесе бұл күй талғамайтын түлік. Летний сезон, само собой, они пасутся в поле у нас. Жазда сиырлар өріске шығып жайылады. Қосымша жемшөп ештеңе бермейміз. Ірі қаралар қараша айына дейін далада жайылады. Желтоқсан айынан бастап қолға қарайды. Сол кезеңде малазықты дақылдар жемшөп береміз. Аздаған мөлшерде құрама жем мен және пішендемен азықтанады. Концентраты небольшом количестве, ну и сенаж злаковый используем. Ангус тез жетілгіш қасиетімен ерекшеленеді. Әсіресе, ауарай қоңыр салқын аймақта өсіруге қолайлы. Терісі қалың асыл түлік, қыста сақырлаған сараязға да, жазда аптабыстыққа да төзімді. Сырлар қоңыр күзде қолға қарағанда аяз басталады. Жаз бойы қоң жинаған түліктердің жүні терісі қалың, суық қабыл қатпейді. 30 градус аязбен 30 градус ыстыққа төзімді. Содан кейін көктем шыға түлеп, жүні азайып жылтырайды. Ірі қаралар мінекей осылайша кез келген температураға өздері ақ бейімделеді. Әлемдегі барлық мәрмәр сиыр етінің шамамен 80% осы ірі қарадан өндіріледі. Мұны шаруалар жақсы біледі. Содан болар, етті бағыттағы ірі қаралар арасында Қазақтың ақбас сиырынан кейінгі ең көп тараған тұқым. Бордақыламай-ақ тәулігіне 2 келіге дейін салмақ қосады. Средний домашний скот, он... Орта есеппен үйдегі жергілікті тұқымның ет түсімі 45-55% аралығында болып қалар. Ал ангус өгізшілерін жақсылап семіртсеңіз, оның ет түсімі 63%-ға да жетуі мүмкін. 55%. Шетелден асыл тұқымды мал әкелу басталған 2010 жылдан бері Қазақстанға 49 мың қашар импортталған. Қазір сол тегі асыл түліктер 160 мыңға дейін көбейді. Оның 112 мыңы ұрғашы. Елімізге сиырмен бірге оның генетикасы да келді. Ангус Қазақстан Республикалық палатасы Ұлыбританияның Абердин Ангус малшылар қоғамымен мәміле жасап, тәжірибе алмасып, генофондқа қол жеткізген. Генетика лучших быков. Біз мұнда генетикасы ең жақсы бұқалардың тұқымына келдік. Өзіміздің сиырларды қолдан ұрықтандырып, Америкада алынатын бұзауларға осы жерде қол жеткіздік. Өзіміз туғызған бұзаулардың өзімдік құны әлде қайда төмен. Себестоимость этот у нас ниже. Қазір елімізде 1200 қожалық дәл осы етті тұқым ангус сиырын өсіреді екен. Дені Алматы, Жетісу, Ақтөбе және Ақмола облысында. Абердин ангус немесе ангус сиырының түсі қара, көбінесе мүйізсіз тоқал болып келеді. Ана мұны ауруға боялдыра қоймайды. Әрі сырттан келетін кейбір сиырды талғампаз емес, алдындағы жемшөптің бәрін сыпырып сиыр жеп қояды. Еті тығыз, бір май бір ет. 6 айлық бұзауы 200-300 кел тартса, ал бордақ ламбұқа 1 тоннаға дейін салмақ жинайды. Екі жылы экспортқа тәрдей сату шектеліп, сатылым төмендеген соң түліктің гені бұзыла жаздады. 2022 жылы 200 мың сиыр ет түсімі төмен тұқымсыз бұзау туған. Тең жарымы еркек десек, әрі олардың ет өндірілетін ескерсек, нарықта сиыр еті шамамен 30% азайған. Породный бык, вы можете его... Асыл тұқымды бұқа бір жарым жасқа жеткен соң оны сойып етке өткізуге болады. Ал қарапайым тұқымды өгізшіге 2,5 жыл, кейде тіпті 3 жылға жетті. 200 мың сиырдың бұзауының жартысы еркектесек, 100 мың сойылып ет өндірілуші еді. Мемлекет неден ұтылады? Әрине осы 100 мың еркек бұзаудан айырылады. Бұл дегеніңіз шамамен 4 мың тонна ет. Мы потеряли около 4000 тонн мяса. Зенгі бабаның осы тұқымын бағудың пайдасы шаш етектен дейді шаруалар. Рентабелдігі шамамен 15-25% аралығында. Соңғы 10 жылда саладағы өсімді шетелдік серіктестерде айтып отыр. Тіпті түліктің генофонды сақталған тарихи өңірдегі тұқымнан Қазақтың кең байтақ өрісінде жайылған ірі қаралар бір мысқал да кем емес дейді сала мамандары. Шаруаның тірлігі жемісті болса, тұтынушының тұрмысы келісті болады. Дәл осы мәселе қашанда біздің хабардың өзегі. Мен Дархан Жеңісбекұлы, бүгін хабар досымен түйіндейм. Аграрлық саланың адымын ашар, аршын істер көбейе берсін. Аман болайық.